Жыл сайын картопты көбегесіз, көм төгесіз, тыңайтқыш саласыз. Тұқымдық картопты да аянып алмайсыз. Бірақ күзде қазып қарасаңыз, бір түптің астынан уақ, майда, жұмыртқадай да болмайтын картоп шығады. Таныс жардай ма? Көп адам мәселе тұқымда, тыңайтқышта, немесе жаңбырдың аздығында деп ойлайды. Әрине, бұлардың бәрі маңызды. Бірақ картоптың ірі болып өсуіне қатты әсер ететін бір қарапайым нәрсе бар. Ол картопты қандай арақашықтықпен отырғызғанымыз. Бүгін осыны анықтап алайық. Картопты бір-біріне тым жақын отырғызсаңыз, өнім көбейеді деп ойлайсыз. Ал шын мәнінде керісінше болуы мүмкін. Түп көп болады, бірақ астындағы картоп майдаланып кетеді. Қазақстанда жердің жағдайы әр өңірде әртүрлі. Солтүстікте жаз қысқа, кей жерде топырақ ауырлау. Оңтүстікте күн ыстық, жел құрғақ, су тез кетеді. Батыс пен орталықта қуаңшылық жиі болады. Сондықтан картоп отырғызғанда жай ғана біреуден көрген әдісті қайталай салуға болмайды. Өз жеріміздің топырағын, суын, күнін ескеру керек. Бұрын ата-әжелеріміз жерді үнемдеуге тырысатын. 6 сотық жерге бәрін сыйғызу керек болды. Картоп та, қызанақ та, қияр да, пияз да, сәбіз де сол жерге егілді. Картоп қазақтың дастарханында да жиі қолданылатын өнім, сондықтан оны көп отырғызуға тырысты. Көп адам былай ойлайды: қанша көп картоп көмсем, күзде сонша көп қап жинаймын. Бір қарағанда бұрыс сияқты. Бірақ жердің де, өсімдіктің де өз шамасы бар. Картопқа орын жетпесе, ол ірі түйнек байламайды. Бар күшін тіршілік үшін күресуге жұмсайды. Картоптың жер астында тамыры жан-жаққа тарайды. Сонымен бірге жер асты өркендері өседі. Сол өркендердің ұшында түйнектер пайда болады. Біз жейтін картоп, міне сол түйнек. Егер екі түп бір-біріне тым жақын отырса, олардың тамыры араласып кетеді. Су үшін, қорек үшін, жарық үшін бәсеке басталады. Мұны қарапайым мысалмен түсінейік. Кішкентай бөлмеге 10 адамды кіргізіп қойсаңыз, бәріне тар болады. Ауа жетпейді, қозғалу қиын, әркім өзіне орын іздейді. Картопта сондай. Әр түптің өз кеңістігі болуы керек. Тығыз егілген картоптың үстінде жапырақ көк көрінеді. Сырттай қарағанда керемет сияқты. Жасыл, қалың, биік. Бірақ астын қазғанда көңіл қалады. Себебі өсімдік бар күшін жапыраққа, сабаққа жұмсақ қойған. Түйнекке қуат жетпеген. Көп бағбанның ең үлкен қателігі картопты жиі отырғызсам, өнім 2 есе көбейеді деп ойлауы. Негізі түп саны көбейгенімен, әр түптің өнімі азаяды. Бір түптен 5-6 ірі картоп алудың орнына 15 майда картоп шығуы мүмкін. Оны ашу да қиын, сақтау да қиын. Базарда сатсамыз да бағасы төмен. Сондықтан бірінші ереже мынадай: тұқымдық картопты көп көму. Әрқашан көп өнім деген сөз емес. Бұрыс арақашықтық. Кейде артық отырғызылған картоптан әлдеқайда пайдалы. Картоптың жақсы өсуі үшін оған қоректенетін жер керек. Бір түпке шамамен 5-тен 1 шаршы метрге жуық топырақ қажет. Бұл жерден ол су алады, қорек алады, тамырын кең жаяды. Егер осы аумақты тарылтып тастасаңыз, өсімдікті аш қалдырғанмен бірдей. Сіз бір картопты кішкентай гүл құмырасына отырғыздыңыз делік. Қанша жақсы топырақ салсаңыз да, ол жерде ірі картоп өспейді, өйткені орын аз. Дәл осы жағдай бақшада да болады. Тек құмыраның қабырғасының орнына көрші түптер кедергі жасайды. Картопқа күн сәулесі де өте маңызды. Жапырақ күннен қуат алады. Сол қуатты өсімдік төменге, түйнекке жібереді. Егер түптер тым жақын болса, жапырақ бір-бірін көлеңкелеп тастайды. Төменгі жапырақтарға күн түспейді, олар сарғаяды, жұмысын тоқтатады. Ал дұрыс арақашықтықпен отырғызылған картопқа күн жақсы түседі. Әр түп өз бетінше жайылады, жапырақтары жақсы жұмыс істейді. Түйнекке қорек көбірек барады. Сондықтан күн сәулесі тегін тыңайтқыш сияқты. Бірақ оны дұрыс отырғызбаған адам өзі жоғалтады. Тағы бір маңызды мәселе бар. Ол ауру. Картоптың ең қауіпті ауруларының бірі фитофтороз. Әсіресе жаңбырлы, салқын, ылғалды күндерде тез тарайды. Солтүстік Қазақстанда, Көкшетау, Петропавл, Қостанай жақта жаздың екінші жартысында мұндай қауіп көбірек болуы мүмкін. Таңғы шық көп түссе, жапырақ ұзақ уақыт кеппесе, ауруға қолайлы жағдай туады. Тығыз отырғызылған картоптың арасына жел кірмейді. Жапырақ бір-біріне жабысып тұрады. Жаңбырдан кейін, немесе таңғы шықтан кейін ылғал ұзақ сақталады. Осындай жерде ауру тез дамиды. Ал қатар арасы кең болса, жел еркін жүреді, жапырақ тез кебеді. Өсімдік жақсы тыныс алады. Бұл химиялық дәріге ақша шашпай, аурудың алдын алудың ең қарапайым жолы.
Енді нақты өлшемге келейік. Көп жағдайда картопты бір қатардың ішінде 30 немесе 40 сантиметр аралықпен отырғызған дұрыс. Ал қатар мен қатардың арасы 60 немесе 70 сантиметр болған жақсы. Басында сізге жер бос қалып жатқандай көрінуі мүмкін. Көрші бақшадағы адам неге сонша сирек ектің деп күлуі де мүмкін. Бірақ жаздың ортасында картоптың сабағы жайылып, сол бос жердің көп бөлігін өзі жабады. Ал күзде айырмашылықты қазғанда көресіз. Дегенмен, бұл өлшем бәріне бірдей қатып қалған заң емес. Топыраққа қарай өзгерту керек. Егер жеріңіз ауыр, сазды, тығыз болса, картопты сиректе отырғызған дұрыс. Мұндай топырақта тамырға жүру қиын, жер асты өркендерде оңай таралмайды. Сондықтан түп арасына 40 сантиметр, қатар арасына 75 немесе 80 сантиметр қалдырсаңыз жақсы болады. Ал егер топырағыңыз жеңіл, құмдауыт болса, жағдай басқа. Құмдауыт жерде тамыр оңай жүреді, бірақ ылғал тез кетеді. Әсіресе Алматы облысының кей жерінде, Түркістан, Жамбыл, Қызылорда жақта күн қатты ыстық болса, топырақ тез кебеді. Мұндай жерде картопты сәл тығызырақ отырғызуға болады, бірақ тым жақын емес. Түп арасы 30 сантиметрден кем болмасын, қатар арасы 60-70 сантиметр шамасында қалсын. Сортқа да қарау керек. Ерте пісетін картоптың түбі көбіне шағындау болады. Ол тез өседі, тез өнім береді. Сондықтан ерте сорттарды 25-30 сантиметр аралықпен отырғызуға болады. Ал кеш пісетін сорттардың сабағы ірі, тамыры мықты, түйнегі көп болады. Оларға міндетті түрде кем орын керек. Мұндай картопқа 40, кейде 45 сантиметр қалдырған дұрыс. Әрі өнім алғысы келетін адам сорттың мінезін білуі керек. Картоптың бәрі бірдей емес. Бірі аласа өседі, бірі жайылып кетеді. Бірі ерте түйнек байлайды, бірі күзге дейін күш жинайды. Сондықтан тұқымаларда оның ертеме, орташама, кешпе, соны сұрап алған жөн. Кейбір бағбандар екі қатарлап отырғызу әдісін қолданады. Бұл да жақсы тәсіл. Әсіресе жеріңіз тар болса, бірақ өнімді азайтқыңыз келмесе, байқап көруге болады. Бұл әдісте екі қатар бір-біріне 30 сантиметр шамасында жақын салынады. Бірақ картоп қатар бойымен дәл қарсы емес, шахмат тәртібімен отырғызылады. Содан кейін келесі екі қатарға дейін 90 немесе 100 сантиметрдей кең жол қалдырылады. Мұның пайдасы қандай? Бір жағынан жер үнемделеді, екінші жағынан әр түптің сырт жағында кеңістік қалады. Күн де жақсы түседі, жел де жүреді, түптеуде жеңіл болады. Тек отырғызғанда қатарды дұрыс белгілеп алу керек. Тұқымдық картоптың көлемі де маңызды. Егер картоп тауық жұмыртқасындай орташа болса, 30-70 сантиметрлік схема жақсы келеді. Ал егер ірі картоп отырғызсаңыз, немесе үлкен картопты бөліп ексеңіз, ол жерден сабақ көп шығуы мүмкін. Сабақ көп болса, түпте ірі болады. Мұндай өсімдікке көбірек орын қажет. Ірі тұқым отырғызсаңыз, түп арасына 40 немесе 50 сантиметр қалдырыңыз. Ал өте ұсақ тұқымдық картоп болса, аралықты сәл қысқартуға болады. Бірақ бәрібір картопты бір-біріне жабыстырып отырғызбаңыз. Су мәселесінде ұмытпайық. Қазақстанның көп өңірінде жаз құрғақ келеді. Кейде 1-2 апта жаңбыр болмайды. Жел соғып, топырақтың бетін тез кептіреді. Мұндай кезде тығыз егілген картоп қатты қиналады. Тамырлар бір-бірінен ылғал тартып алады. Топырақ тез құрғайды. Сіз күнде шелекпен немесе шлангымен суаруға мәжбүр боласыз. Ал арасы дұрыс қалдырылған картоптың әр түбіне ылғал көбірек жетеді. Қатар арасы кен болса, су жіберуге де ыңғайлы. Тамшылатып суару түтібін жатқызуға болады. Немесе арықша жасап, суды жайлап жіберуге болады. Су тамырға терең сіңеді. Құрғақ қабықтың үстімен ағып кетпейді. Әсіресе оңтүстікте картоп еккенде суару тәртібі өте маңызды. Күн қатты ыстық кезде топырақты құрғатып алмау керек. Бірақ тым жиі суарып, батпақ қылып жіберуге де болмайды. Кең аралық осы тепе-теңдікті сақтауға көмектеседі. Тыңайтқыш туралы айтайық. Кейбір адам былай ойлайды. Картопты жиі отырғызамын, бірақ әр шұңғырға тыңайтқышты көбірек саламын. Сонда бәріне жетеді. Бұл дұрыс емес. Өсімдіктің табиғатын алдай алмайсыз. Топырақта қорек көп болуы мүмкін, бірақ тамыр кең жайылмаса, ол қоректі толық ала алмайды. Тым тығыз жерде тамыр әлсіз болады. Ал азотты тыңайтқышты көп салсаңыз, картоптың сабағы аспанға өседі, жапырағы қалыңдайды, бірақ астындағы түйнек аз болады. Сондықтан тыңайтқышта, көңде, күлде, минералды қоректе дұрыс арақашықтықпен ғана жақсы нәтиже береді. Алдымен өсімдікке орын беріңіз, содан кейін ғана қорек беріңіз. Енді практикалық жұмысқа келейік. Картопты түптеу деген бар. Бұл өте маңызды жұмыс.
Түптеген кезде сабақтың түбіне топырағы үйіледі. Сол жерде қосымша жерасты өркендері пайда болып, түйнек көбейеді. Сонымен бірге түйнек күнге шығып, көгеріп кетпейді. Бірақ қатар арасы тар болса, түптеу қиын. Қай жерден топырақ аласыз? Қатардың арасы 40 сантиметр ғана болса, кетпенмен жұмыс істеу ыңғайсыз. Тамырды зақымдап алуымыз мүмкін. Ал қатар арасы 70 сантиметр болса, бос топырақ жеткілікті болады. Әр түпке жақсылап үйіп шығасыз. Жұмыста жеңіл, нәтижеде жақсы. Күзде қажызғанда да айырмашылық көрінеді. Тығыз егілген картопта қай түп қай жерде екенін түсіну қиын. Күректі салсаңыз, ірі түйнекті ортасынан бөліп жіберуіміз мүмкін. Мұндай картоп ұзақ сақталмайды. Оны бірден тамаққа пайдалану керек болады. Ал дұрыс аралықпен егілген картопта әр түп анық көрінеді. Қай жерден қазу керегін білесіз. Күректі қауіпсіз жерден саласыз. Картоп таза, бүтін шығады. Бұл сақтау сапасына да әсер етеді. Көп адамды қинайтын тағы бір нәрсе уақ картоп. Неге түптің астында майда картоп көп болады? Себебі картоп түйнекті ерте байлайды. Мысалы, бір түп 15 түйнек байлады делік. Кейін сол түйнектерге су, қорек, жарық керек. Егер жағдай жақсы болса, бәрі біртінде бірленеді. Ал егер түптер тым тығыз болса, өсімдік бәрін асырай алмайды. Сонда өсімдік 1-2 түйнекті ғана орташа деңгейге жеткізеді. Қалғандары майда күйінде қалады. Біз күзде соны қазып алып, неге картобым уақ болды деп таңғаламыз. Негізгі себептің бірі орнының тарлығы. Әрине, тым сирек отырғызу да дұрыс емес. Егер картопты 1 метрден отырғызсаңыз, басқа мәселе шығады. Жердің беті ашық қалады. Күн қатты қыздырады. Топырақ қызып кетсе, картоптың түйнегі жақсы өспейді. Әсіресе ыстық аймақтарда бұл өте маңызды. Ашық жерде арамшөп те көп өседі. Сіз бүкіл жаз бойы сонымен күресесіз. Сондықтан алтын орта керек. Көп жағдайда 60-70 сантиметр қатар арасы ең ыңғайлы. Өсімдікке де орын бар, жерде толық ашық қалмайды. Арамшөппен күресте де дұрыс аралық көмектеседі. Картоп жама шыққан кезде қатар арасымен кетпен жүргізу оңай болады. Бірінші арамшөпті жоясыз. Кейін түптегенде екінші толқын арамшөпте көміледі. Содан соң картоптың жапырағы жайылып, жерді көлеңкелейді. Көлеңкеде арамшөп нашар өседі. Ал тығыз егілген жерде арамшөпті жұлу қиын. Сабақты сындырып алам ба деп қорқасыз. Соңында арамшөп картоппен бірге өсіп, оған қорек пен суды тартып алады. Ірі шаруашылықтарға қарасаңыз, олар картопты көзбен шамалап отырғызбайды. Техника нақты арақашықтықпен егеді. Қатар арасы көбіне 75 сантиметр, немесе одан да кең болады. Неге? Өйткені олар өнімді есептейді. Оларға майда картоп емес, ірі, сапалы, сатуға жарамды картоп керек. Біз де өз бақшамызда осы тәжірибеден үйренуіміз керек. Әрине, үйдің жанындағы бақша үлкен егістік емес, бірақ қағида бірдей. Картопқа орын берсеңіз, ол сізге өніммен жауап береді. Қазір кейбір адамдар картопты сабанның немесе шөптің астына отырғызады. Бұл әдістің де өз артықшылығы бар. Жерді қатты қазбайсыз, түптеу азаяды, ылғал жақсы сақталады. Бірақ мұнда да арақашықтық маңызды. Сабан астында ылғал ұзақ тұрады. Бұл жақсы. Бірақ тым тығыз отырғызсаңыз, сабақтар араласып кетеді. Астында ауа азаяды, шіру қаупі пайда болады. Сондықтан сабан астына отырғызғанда да түптер арасында кемінде 40 сантиметр қалдырған дұрыс. Шахмат тәртібімен отырғызсаңыз, тіпті жақсы. Енді арақашықтықты қалай оңай өлшеуге болады? Әр түп сайын рулетка алып жүрудің қажеті жоқ. Қарапайым өлшеуіш таяқ жасап алыңыз. Ұзындығы 70 сантиметр болсын. Ортасына 35 сантиметр белгі қойыңыз. Қатар салғанда да түп аралығын белгілеуде де ыңғайлы. Немесе күректің, кетпеннің сабына белгі салып қойыңыз. Мысалы, 30 сантиметр, 40 сантиметр, 70 сантиметр. Отырғызғанда сабын жерге қойып, картопты сол белгі бойынша тастайсыз. Бұл көп уақыт алмайды, бірақ бүкіл егістіңіздің тәртібін түсіп береді. Көктемде 5-10 минут артық уақыт жұмсасаңыз, жазда да күзде де еңбегіңіз жеңілдейді. Түптеу оңай болады, суару ыңғайлы болады. Қазғанда картоп аз жарақаттанады. Ең бастысы, түйнек ірі болады. Сонымен қорытынды жасайық. Картоптың арақашықтығы жай ғана ұсақ кеңес емес. Бұл өнімді басқаратын негізгі нәрселердің бірі. Бір қатардың ішінде 30-40 сантиметр қалдырып, қатар арасына 60-70 сантиметр берсеңіз, әр түпке суда, күнде, қоректе жақсы жетеді. Егер жеріңіз ауыр болса, аралықты кеңейтіңіз. Егер жеріңіз құндауыт әрі тез кебетін болса, сәл ықшамдауға болады, бірақ тым тығыздатпаңыз. Ерте сортқа орын азырақ жетуі мүмкін, ал кеш сортқа міндетті түрде кеңдік керек.
Картопты дұрыс арақашықтықпен отырғызсаңыз, өсімдік ауырмайды, жақсы желдетіледі, түптеу жеміл болады. Қазған кезде картоп бүтін шығады. Ең бастысы, түптің астынан майда картоп емес, ірі, сапалы түйнек аласыз. Келесі маусымда бүкіл бақшаны өзгертпесеңіз де, ең болмаса, бір қатарды осы әдіспен отырғызып көріңіз. Бір қатарды бұрынғыдай, бір қатарды дұрыс арақашықтықпен егіңіз. Күзде өз көзімізбен салыстырып көресіз. Сол кезде картоптың өнімін көбейту үшін кейде көп отырғызу емес, дұрыс отырғызу керек екенін түсінесіз. Бақшадағы еңбегіңіз берекелі болсын. Жеріңіз құнарлы, өніміңіз мол болсын. Келесі видеода тағы да пайдалы кеңестермен бөлісемін. Кездескенше аман болыңыздар.